Ассалаумағалейкум! Бізде кезекті лайфхак сіздерге. Егер үйде осындай обойды балта жыртып тастаған болса, оны осындай әдіспен жамауға болады. Біз қазір мына үстінен обойды келтірдік, екеуін қосып кестік дағыны, астындағысын алып тастап, мына орнына мынаны қойдық. Міне, білінбей қалды. Осылай жабыстыруға болады. Қазір мына астыңғы жағын да кесіп алғанбыз, мына жағына клей жағып, қазір жабыстыратын боламыз. Қазір ана жерді істейтін боламыз, оны да көресіздер. Қазір. Ананың үстіне мінгестіріп, и сосын екеуін бірге қырықтым деп айтса, түсінікті ғой. Екеуін қосып қырықтым ғой. Міне. Бірақ енді мынау күнге тимей тұрып қалғаннан кейін шамалы аппақ болып тұр. Қойған жер осы білінбейді да, анау бәлде болып болмайды да, оның үстінен жабыстырып.